Peygamberimiz Abu Hurayra'dan jetken hadiste Peygamberimiz aytadı: "İza mata ibn Adam, yanqati'u amaluhu illa min salas" deydi. Adam balası ömürden ötken kezde deydi, onun üç amalından başka amalının barlığı toxtaydı deydi. Okuğan namazın, ustağan orazan barlığı toxtaydı. Bırak üç amal ol toxtamaydı kıyamet künge deyin, tipti tiri adam istey almaytın nerseler barıp turadı. Adamlar kazı tiri kününde bir jaksılık istey almay jür. Al biröler dünyadan ötüp ketse de oğan olardın amaldarı jürüp atır Kuday'dın aldında. Mine sonday bir adamdardın birinen biz boduğumuz kerek. Tipti sonday bolmasak da sonday bir adam kaldırığa biz atsalısumuz kerek. Mine adam balası dünyadan ötse bükül amal toxtaydı, üç amalından başqa deydi. Sadaqatun jariya deydi. Birinci ol adamın bu dünyada jasağan jariya sadaqası. Allah üçün jasağan, salğan medresesi, meşiti. Au waladun au ilmun yuntafa'u bih. Nemese артында bir ilim kaldırsa deydi, adamlar odan paydalatın deydi. Avvaladun salih yadğu lahu deydi. Nemese izgi orpaq kaldırı deydi. Артынан dua etip duratın deydi. Mine adam balası osu üç nersini kaldırı kerek артына. Ең болмаса birin kaldırı kerek. Mine her bir musulmanın, her bir cumhurbaşçı pendenin артында қалатын із осылай болу керек. Sen özün ғалым болмасан да, bir адамды оқытып ғалым қып кет. Соның оқуына, соның жәрдемдес. Ертен оның таратқан ілімінің әрбір ісі саған жетіп тұрады. Балаңды солих қып қалдыр, ізгі жан қып қалдыр. Құран жаттаған бір қары болмаса да, адамның ала жіпін аттамайтын, ешқашан өтірік айтпайтын бір ізгі жан қып қалдыр. Кішіпейіл, рахымды қылады. Елінің, жерінің қамын ойлайтын қып қалдыр. Ау садақатын жарадет қолынан келгенше Алла жолында жұмсалған, ол халықтың игілігіне жұмсалған нәрсенің барлығы ол садақа жария. Ең болмаса мына жанымыздағы медресенің бір кірпішін сатып әкеп берейікші, 15 теңге ме, 20 теңге. Болмаса 10 кірпіш сатып алып келейік. Міне садақа жария деген сол. Шарт емес сенде миллиард ақша болу. Міне сол ғалым дүниеден өтсе де артында осы қияметке дейін күнге дейін барып тұратын үш амалы қалды. Жария садақасы, халық пайдаланатын ілімі, кітаптары, еңбектері, уағыз насихаттары және артынан дұға етіп тұратын балалары. Тірі жүріп бұны істей алмайтын адамдар бар. Тірі жүргенде, ал бір адамдар дүниеден өтіп кетсе де, Құдайдың алдында сауап алып жатады міне. Сондықтан міне біз қолымыздан келгенше осы үшеуі бірдей болмаса да бірі қалсыншы деп біз әрекет етуіміз керек. Күллі имрин бима касабат рахин дейді. Құранда айтады, әрбір адам өзінің істелген нәрсесіне жауапты дейді. Бір кісі меш сап жатқанда қасында жүрген едім дей алмайсыз. О салған адам алады оның сауабын. Сондықтан әрбіріміз осы үш нәрсенің бірі бәрі болса әрине нұр үстіне нұр, ең болмаса да жаңағы бірін қалдыруға. Ол сондықтан өмір біреуге ерте, біреуге кеш. Бірақ ақылы бар, түйсігі бар адам осындай артында із қалдырады. Сондай біз із қалдыра алмасақ та, сондай бір адамдарға қамқоршы болсақ, жәрдемші болсақ, иншалла Алла Тағала бізге жеткізеді. Шарт емес ол Құран жатта, мен Құран жаттата алмадым деп. Тіпті елін сүйетін, жерін сүйетін, мұсылмандарды сүйетін ізгі ұрпақ қалдырсаң, соның өзі ұрлық жасамайтын, қылмыс жасамайтын, пара алмайтын, қызметіне әділ етіп тәрбиелеп кетсең, сол баланың әрбір ісінің әрекеті саған барып тұрады. Міне сондықтан Алла Тағала баршамызға иншалла жеңілдігін берсін. Әрқайсымызда бұл дүниеден өтеміз. Құдай біздің қарамайды. Ой, мынаның бітпей қалған шаруасы бар. Ораз имамның тауыспай жатқан, әлі бітір алмай жатқан медресесі бар деп қарамайды бізге. Ажал келді ме? Ой, ананың үш баласы бар, жас. Ол әлі жаңағы оқу керек. Ол әлі нұр мұбаракта, әлі оны бітіру керек. Жоқ. Әркімнің өз тәм тұзы таусылады, сол күні дүниеден өтеді. Ешкім оны күтпейді. Sondan Омар радиаллаху анху не деді? Ертең өлетіндей ғибадат етіңдер деген. Мәңгі өлмейтіндей қызмет етіңдер деген. Мәңгі өлмейтіндей ұрпаққа, халыққа, елімізге, осы тәуелсіз мемлекетімізге қызмет етуіміз керек. Әрқайсымыз. Ал мәңгі ертең өлетіндей ешбір жақсылықты, құлшылықты кешіктірмеуіміз керек. Мен тақажүпті келесі аптадан бастайын деп жүрмін. Келесі аптадан бастап келесі 2017-тен бастап ай сайын түскен зарплатымнан садақа беріп, мүмкін жетпей қалатын шығарсың. Сондықтан ертең өлетіндей құлшылық етіне. Бір ізгі істі көрдің ба? Соған мұрындық болуға тырыс деген сөзі. Тырыс. 20 теңге тапсаң да соның 1 теңгесін Алла жолына жұмса. Міне ол да садақа түжер. Бір лампішкеші жанып кетті мәметін, ешкімге келдірмей келді, ауыстырып қой. Ол да садақа түжер. Әл-ғилмүн интафағу бих. Бір адам діни кітап шығарма, сен көмектес. Сол кітаптың оқыған тарауын бәріне сен себепкер болсын ілімнің тарауына. Ал уаладын солих, ең болмаса да сен жаңағы балаңды тәрбиелемесең де бір шәкірт шығарып, оның жол қаражатын көтеріп оқытсаң, ол саған ертең дұға етіп тұрады. Дұға етіп тұрады. Сонда міне көрдіңіздер ме? Алла тағала баршамызды артымызда бір ізгі іс қалушылардың қатарынан болуды Алла тағала рақым етсін. Міне өмір деген сол. Ғалым боласың ба, басқа боласың ба, Алла күтіп тұрмайды ажал ешкімді. Әрқайсының өзін жазылған, дәм тұзып таусылған күн белгілі, сол күнде бәрімізде кетеміз. Бірақ кету ол мақсат емес. Сен қалайсың ба, қаламайсың ба, кетесің. Ол ақиқат. Кім болу бол? А бірақ сол кетер жаққа дайындықпен бару, міне мақсат сол. Мақсат сол. Мақсат мешіттен қалай шығуды емес. Шыққаннан кейін естеймін деген нәрсе бар. Қайда барамыз? Сондықтан біз әрқайсымыз қысқа ғана ғұмыр амал етіп қалуымыз керек. Бұл мүмкіндік қой. Әл-Маруа компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.